Сәлем, достар! Біз бүгін супермаркетте жүрміз. Не үшін жүрміз, Нұрсаят? Өйткені жаңа жылға біздің ата анамызға подарок аламыз. Ура! Апамыз, атам. Ал не аламыз? Клубничка? А, сосын тағы не аламыз? Шайн-мускат. Иә, біз жақсы көреміз, иә. Және жаңа жылға подароктар. Атаға, апаға, сосын кімге аламыз? Сізге, сосын әкеге және Айлинға. Үйдің бәрі бар, күшті нәрселер бар. Қазір көреміз, иә? А, міне, елкалар, біздің мынандай аяз аталар сатылады екен. Охо, ал достар, жаңа жылдық мына жақта күшті заттар бар екен. Мынандай палочкалар сатылады, мынандай аяз аталар сатылады екен. Қане, елка? Шайн-мускат алайық. Вау, қыздар, аны қараңдар, Лейстің елкасы. Лейс чипсы, күшті елка жасап қойыпты. Давайте осында тұрып суретке түсіп алайық. О, ну, не хочешь? Давайте. Айлинка тұрсыншы, Айлинка күшті тұр. Зена. Вау, мынаны қараңдар. Новогодний күшті заттар бар екен. Подаркілер бар екен. Маша Медведьтікі бар екен. Мынаны қараңдар. Ар жағында андай тиындар тұр. О, күшті аяз аталардың подаркасы. Мынаны қараңдар. Подарок күшті, иә? Қазір. Мынаны қараңдар, мимимишки бар екен. Мынау Маша Медведь. Сумкаларды қараңдар. Детский сумкалар, иә? Улькердікі екен мынау, ішінде конфеттер көп. Мынаны қараңдар, тола. Мынада да конфеттер тола, единорожкасымен, мына қараңдар. Вау, күшті, достар. Не ол? Иә. Детский шампанскийлар дейді. Кәні, мында ненің суреті бар екен? Қызық. Ал мына жақта не бар екен? Мынандай корзинкалар жасап қойыпты, әдемі әдемі подарочный корзинкалар. Вау, мына жақта қараңдар, медвежоноктар, Киндердің подаркасы. Вау, күшті, иә, Линко? Вау, сердечко. Мынаны қараңдар, мишка, мишка. Ау, ау. Вау, Барнидің да подаркасы бар екен, достар. Милка календарь бар екен, мына қараңдар. Новогодний версиясы, достар, күшті, иә? Мика деп. Милка, Милка. Вау, достар, мына жақта да мынандай. Осы Айлинге ұнап тұр. Маскасы бар екен. Мынандай бет жуатындары бар екен. Қыздарға арналған нағыз күшті подарка, иә? Күштісін ай. Мына жақта Еркенұр бір нәрсе көріп жүр. Енді, достар, басымыз айналып жатыр. Күшті мына жақта. Осындай. Иә, біздің елкамызға керек, иә, осы. Күшті. Мынандай ойыншықтар бар. Мынаны қараңдар, мынаған. Подарка салып қоюға болады. Ішіне көп конфеттер салып қоюға болады. Носкилар, аяз атаның носки ғой деймін, иә, дәу дәу. Ал достар, біз шайн мускат іздеп келе жатырмыз. Мына жерді қараңдаршы, әдемі қылып істеп қойған. Жеміс жидектері, ар жағында сухофрукты. Анау фиолетовый. Қайсысы? Кәні, кәні, кәні. Тұр екен, иә? Давайте алыңдар. Сыртын күшті қылып қойыпты мынандай бір нәрсемен. Кәні, кәні, кәні. Чук, чук, чук. Е, ауырын айтсаңызшы. Мынаны қараңдар, манго. Несін вкусный грейпфрут. Мындай немен қаптап қойыпты? Мына не? Кабачки ма? Жоқ. Қоя сал. Сыртындағысы қапталғанына қызығып тұр Айлинко. Все, салыңдар, кеттік келесі. Әлди сияқты болып тұр ғой саған. Достар, біз осы супермаркеттің ішінде шайн мускатты жейін деп жатырмыз, отырып алып. Ақшасын төлеп қойдық. Отыратын жер бар екен, сол жерге отырып жейміз. Айлинко, сен бұны ашпа. Оля, жыртып тастады, мынаны қараңдар. Ей, бұның ақшасын төлеген жоқпыз ғой біз. Ойбай, ойбай, ойбай. Ойбай. Мақұл, мақұл, ренжіме, ренжіме, болды. Мақұл. Бұны қазір шыққанда ашамыз. Қазір ашсақ, ұрсады бізге. Шыққанда ақшасын төлейміз, сосын ашамыз. Мақұл ма? Келісесің ба? Болды, молодец. Все, мынаны ашайық. Бізге ас болсын, достар. Ал, достар, бізде АСМР. Міне, мындай, иә. Қалай, Адинко, саған ұнады ма? Маған да. Ас болсын. И жаным, кішкентай көзімен бір нәрсе көріп қойды. Мынаны қараңдар, мынау. Сүтке батырып ішетін емес пе мыналар, иә? Жоқ. Сүтпен ішеді ғой. Сол ұнап тұр ма саған? Ал кеттік, ал жүріңдер. Дальше подарка таңдаймыз. Аны мен өзім таңдаймын. Жарайды. Өзімге таңдаймын. Кімге, кімге? Жоқ. Біреуің апаға, біреуің атаға таңдаңдар. Мен атаға, біз барлығымыз бірге. Мақұл, ақылдасып не қыламыз, иә? Жарайды. Вау, киндердің ең дәу, қараңдар. Үлкен киндер. Хочу. Давайте, кеттік, алып жүріңдер. Ой, киндер алғымыз келіп кетті. Кішкентайын алдым, міне. Еркенұр. Сен ше, сен қандай аласың? Кішкентай. Кішкентай, міне, мына жақта кішкентай. Еркенұр, сен оны қайдан тауып алдың? Еркенұр? Иә, Еркенұр тапты ғой осы қуыстағыны. Мынау щенячий патрульдікі ғой. Сендерге қыздарский дұрыс емес па? Кән, былай тұршы. Мына жақта мынандай пингвинята. Мынау не, Джой киндер. Мынау Хотела такой. Мынау мынандай несімен, медвежоногымен. Күшті емес па осылар? Щенячий патруль алып алды. Қыздарский жоқ па? Бір Барби, Марби қыздарскийлар болушы еді. Ананы кім? Мақұл, алмай ақ қой. А, кел. Басқа жақтан іздейікші, тағы да киндерлар бар ғой. Иә, қыздарский киндер іздеп табайық. Қыздарский ма? Қыздарский. Нутелла. Нутелла, аха. Ой, күшті бәрі. Киндердің мынандай нелер шықты, белый шоколадпен. Мынау қара шоколадпен. Мынандай, мынандай, Апаға мынандай. Немесе атаға осындай, осындай берейікші. Жарайды. Міне, мынау апаға, мынау атаға. Мақұл, ақшаларың жетсе, алыңдар. Әкелеріне мынандай Милка таңдап тұр. Кәні, көрсетші. Милка шоколад, мынандай жүрегі бар екен. Ей, жандарым сол. Сен кімге таңдап жатсың? Вау, күшті. Мама өзіне таңдап жатыр, ол басқа кімге таңдайды? Айлинко. И Милка ма, күшті. Не істейсің оны? А шоколад қой. Шоколад, аха. Белый шоколад пен қара шоколад қосылған екен. Вкусняшка шоколадтар. Ойыншықтар көріп қойды Айлинко. Мына жақта күшті ойыншықтар бар екен. Біз әкемізге деген подаркамызды алып тастадық, себебі әкеміз біздің тәтті жемейді екен. Есімізге түсіп кетті. Құрбақа, құрбақа, құрбақа. Ауда ғой. Мәссаған, мынаны қараңдар. Бірінші. Жылан. Кән. Ана. Кәні, құрбақаны көрсетші. Ана 24 сағат. Көзін қара. Бар емес пе? Ойбай, пісі. Ана Ау. 24 сағат қол байлаулы деген бар емес пе? Сол кезінде тура ана Роблокста ойнаған нәрсенің жыланы сияқты, иә. Ана Софика мынандай күлкалай. Ух ты, Софиға мынандай ма? Да. Күштісің ау. Ана еще мен гуляйтын. Уа, мынаны қараңдар, Қайшы. мынандай бар екен, қайшысы бар екен. Қараңдар. Қайшы. Фен, айна, қайшы, тарақ, неше түрлі нәрсе. Мынау утюжогы бар екен. Аха. Анам, очки. Очки де бар екен. Күшті. Ана. А, достар, мынаны қараңдар, егіздер. Төрт егіз. Ана. Түк. Төрт қыз деседі. Ау, ау. Бұл еңбектейтін әлдилер ғой. Да. Baby cool дейді. Ана Барби. Барби, мынаны қара, Барби. Әдемі идеальный. Мына принцессаны қараңдар, көйлегі қандай әдемі. Менде телефоны мындай. Жоня. Ана. Мындай бар ғой. Паровозик бар екен. Астында бар балақ. Асылында? Иә. А, мынандай паровозиктер ма? Сырттан көрінді ба? Жоқ. Козлик, козлик, Спанч Боб мына жақта бар екен. Мына жақта мойны ұзын мынандай бар екен, динозавр. Ой, мойны ұзын. Еще мынандай гусь бар екен. Куак, куак дейді. Бірінші. Ана, ана. Ана. Ау, ух ты, кішкентай козлик. Күшті. Ана, мында Лама ма, бақа ғой. козлик па? Мынау дәу бақа, иә. Анау ұзын. Мына жақта кішкентай аяз ата. Аққаланы қараңдар, аққаланы қараңдар. Күштісін. Міне, аяз ата. Аяз атасы да бар екен. Мына қараңдар, күштісін ай. Ана дәу аяз ғой. Ух ты, мынаны қараңдар, достар. Мына дәу аяз ата. Ана, мына. Ауыр екен еще, иә? Иә. Мына қараңдар. Ойбай. Мә, достар, күшті нәрселер бар екен мына жақта. Мына жер маған ұнап тұр. Кішкентай сестренкамыз бар. А, мына жақта не істеп жатыр? Ана жақта ремонт істеп жатыр, достар. Ана, бес. Мынау мынауын жүрсін, қараңдар, айқайлап. Жаным. 400, ой, 500 теңге. Иә, күшті екен. Не, кішкентай сестренкамызға мынандай алғысы келіп тұр. Мына қараңдар, қояны бар. Кішкентай. Путинтайын сүртеміз. Иә. Ана. Ау, ау. Альдиге. Давай. Альдиге бутылка? Да. А, міне, мына жақта Альдиге арналған заттар бар екен. Мынандай бутылка бар екен, соскасымен. Мынандай розовый термометр бар екен. Бұл не? Кремдер ғой Альдиге арналған. Иә. Ай, крем емес екен, ойбай. Крем емес екен мынау. Зубная паста екен, достар. Ана. Бұл мына дір-дір етіп қоймады ғой, а, қашан қояды екен? Қорқып жатырмыз. Дыр деген кезде. Соскалар бар. Кән, не тауып алдың? Помада. А, мынандай. Достар, мынандай помада тауып алдық. Ана. Ау, Розовый болады ғой. Розовый болады, ха. Все, кеттік, достар. Ой, ой, мынаны қараңдар. Мимисни ғой мынау, мимисни. Не нәрсе мынау? Доктор ма? Жоқ, доктор емес екен. А, фен бар, сумочкасы бар. Сондай андай. Әдемі болуға арналған чемоданчик. Не тауып алдың? Болсақ, бір нәрсе тауып алады деп жүреді. Ай, мынаны қараңдар. Мынау қолдары созылады, аяқтары созылады, еще жабысады мынандай. Чып чып деп. Қызық нәрсе екен, иә? Ал, достар, біз әкемізге подарок тапқан сияқтымыз. Біз дешемізге де мынандай алайын деп жатыр кремдер, әкемізге де мынандай өзіне қажет заттар алайын деп жатырмыз. Ана. Мынандай алмайық па әкеге? Ой, ой. Давай, давай. Алайық. Ой, достар, біз жаңа жылдан әлі көз ашпай жатырмыз. Мына жақта жаңа жыл күшті. Шапочкасы бар екен. Иә, иә, атасынікі. Біріншіде. О, мынаны қараңдар. Үшіншінде бар. О, мына очки. Мынандай ободок тауып алдық еще. Я хочу такой. Күшті болды. Аяз атасынан, аяз атасынан. Ал, ал. Басымға сымайды. Көзге тағатын ғой. Абай, абай. Қаншадан екен? Ана. Ух ты, мынаны қараңдар. Гирлянда. Гирлянда. А, мынандай. Үш батарейка. Аха, жандырып тұратын батарейкасымен. Вау, мынаны қараңдар. Ух ты, күшті ғой мынау. Кәні, маған қарашы, Айлинко. Күшті, күшті нәрселер бар екен. Ана. Олень. Мындай гномик несі бар екен. Олень. Олень бар екен. Анам. Ал, достар, біздің подаркілеріміз осы. Біз мынандай Гарньердің наборын алдық, кішкентай Әлдиге мынандай алдық, шайн мускат біздікі, мынандай атамызға, мынау апамызға. Атаға мынау, мынау апаға. А, солай ма? Мынау да подарка, мынау да подарка, а мынау қыздардың өздеріне осындай бір біреуден алып алды. И біздің подаркілер ұнаса, лайк басыңыздар. Барлықтарыңызға.